жесең, соның жемісін жейсің. Бала да сол секілді. Бағын күнінде қандай тәрбие бердің, соның нәтижесін шығарады. Көп ата-ананың ұлағатты кесім айтып, баламен бала болып отырға шыдам жетпейді. Сол себепті ұрсат, кей кезде ұрады. Ал мұндай дөрекі тәрбиенің өз кезегінде оң көрсеткіш көрсетуі екі талай. Армысыздар, біздің үй бүгін баланы ұрып тәрбиелеу дұрыс па деген тақырыптағы талқына назарларыңызға ұсынады. Сіздермен Әселе Барова. Бес баланы тәрбиелеу оңай емес. Апам, мамам жұмысқа кеткенде арат. Өзінің баласындай көрмейді да? Мүмкін сізде шығар кінә. Менде ешқандай кінә жоқ. Ұрғанның өз бір мейіріммен ұрған сияқты. Отбасында шешілмесе, онда мектепте психологтар бар. Ардыршы ма? Мен бар ана жаққа барамын. Бірінші бөлмедегі біздің кейіпкеріміз Гүлмира. Саламатсыз ба? Өзіңіз маскамен келіп отырсыз. Неліктен? Көрмесін деп келіп отырмын. Сізде соған қарағанда бір проблема болып тұр ғой. Иә, проблемам бар. Баламды, бірінші балам, бірінші күйеуіме, екінші күйеуге тиген. Бұл алғашқы балаңыз. Аха, бірінші балам. Дияс. Неше балаңыз бар? Бесеу. Бесеу. Бес баланы тәрбиелеу оңай емес, әрине. Бүгін біздің тақырыбымыз ұрып тәрбиелеу дұрыс па деген сауал негізі. Сіз қалай ойлайсыз? Балаларыңызға қол көтеріп тұрасыз ба анда-санда? Анда-санда айтқан істемесе ұрмаймын, енді ұрсам. Дияс. Саған қол көтеріле ме үйде? Еп, папам, мамам жұмысқа кеткенде ұрады. Орныңа отыр, сабағыңды істе деп басыма бір ұрған. Басыңнан ұра ма? Папасы болғанда өгей әкесі? Өгей әкесі. А қалған төрт балаға қол көтере ме? Жоқ, көтермейді. Өзінің балдары ғой ол, өйткені. Өйткені. Сіз енді өзіңіз сөйлесіп көрдіңіз ба? Мен алдымда іштеңке демейді ол. Мен қасында, бұл күйеуім қасында болған кезде іштеңке демейді болған. Ұрыспайды, іштеңке демейді. Баланың сөзіне сенесіз ғой? Иә. Сенгеннен кейін күйеуіңізбен неге сөйлеспейсіз? Оңашада мен жоқта балама қол көтереді екенсің, қорқытады екенсің, балам маған соның бәрін айтып беріп жүр деп сөйлесіп көрдіңіз ба? Сөйлесіп көрдім. Бәрібір өзінің баласындай көрмейді да. Диастың өзіне сұрақ қойықшы онда. Диас, енді сабағыңды оқы, заттарыңды жина деп ұрады ғой, е? Иә. А бостан босқа келіп ұру мүмкін бе сен? Иә. Бостан босқа? Жұлқылайды. Не деп жұлқылайды? Себепсіз? Жүрсе, мұрныңа отыр деп ұрсады. Деген сол дұрыс па екен, Гүлмира? Күйеуіңізбен неге сөйлеспейсіз? Әрине, бұл жерге келіп, Гүлмира жалғыз отбасы емес мұндай жағдайдағы. Бірақ дегенмен де, осы жерге келіп проблемаңызды айтып отырсыз ашып. Үйде сол проблеманы шешуге неге әрекеттенбедіңіз, неге күйеуіңізбен сөйлеспедіңіз? Сөйлесемін. Мойындамай ма сонда күйеуіңіз? Мойындамай. Онда мүмкін камера қойып қой керек шығар? Ұрысқанда да мен бұлай жақсы болсын деп айтам, сабағыңды оқы деп бір-екі рет түрттім дейді. Гүлмира, бүйтіп істе, мұнан бұлай болмайды деп, ертең күні өзіңе жақсы болып, сабағыңды істе деп ұрдым дейді. Ұрған жоқ емеспін, ұрдым дейді, сабағыңды істе, мұнан бұлай істе деп ұрам дейді. Ұрам дейді. Сол кезде неге сұрамайсыз? Өзіңнің балаларыңды ұрмайсың, Диасты ұрасың. Неліктен? Бұл балалардың айырмашылығы неде? Бәрі бала ғой. Ойын баласы. Өзің баласындай көрмейді да. Енді соны біле тұрасыз, қалай қарайсыз енді? Кетіп қалайын десем, төрт баламен қайда барам, бес баламен қайда барам, күнге барам. Сонда мына балаңыз күніге сондай ма? Күнде емес, енді күнде үйтіп ұрмайды. Болады, ұратын кезі де болады, ұрмайтын кезі де болады. Сонда бүкіл жүкті сіз балаңыздың мойнына асып отырсыз меніңше. Төрт баламен қайда кетемін, төрт баламды қалай асыраймын, үндемей ақ қоямын, бәріне шыдаймын. Сонда Диаста бәріне шыдау керек екен. Сарапшылардан сұрайықшы. Енді тұрмыс құрдыңыз, е? Екінші тұрмыс. Міне Диастың папасынан сіз енді ажырастыңыз, или болмаса ол кісінің өзі әкесі бар ма, туған әкесі? Жоқ, әкесі. Әкесі жоқ, е? Жарайды, енді әкесі дүниеден озып кетті. Сіз екінші тұрмысқа шыққан кезде, сіз ол адаммен мысалы үшін сіз біреу сізді зорлап қосқан жоқ қой, или сіз зорлап қосты ма, или болмаса сіз өзіңіз жүріп, танысып, көріп, барып білдіңіз ба? Өзім жүріп. Екеуміз қанша жыл жүрдік? Үш жылдай жүрдік екеуміз. Екеуміз таныстық. Мамам айтты маған, шешем айтқан, біреудің баласы біреуге бала болмайды деген. А ол кісі бұрын үйленген бе? Үйленбеген. Үйленбеген, е? Міне, қараңыз енді мысал үшінге, қазақта мақал бар, е? Тең-теңімен, тезек қабымен дейді. Бірақ неге? Махаббат тұрған жерде мысал үшінге ол сізді үйленбесе де, сізді бойдақ болса да алды. Бірақ сіздің балаңыз бар екенін білді ғой да? Білді. Білді, е? Білген кезде ол сізге қалай уәде берді?
ол маған өде берген, тиіспейім, өз баламдай көрім деп айтты. Енді қараңызшы, мысал үшінге өзі, міне, атынан ағайтып тұре, өгей әке, өгей шеше. Ол қай уақытта болсында, ол кемде кем, туған өзінің атанасындай, өзінің әкесіндей, өзінің шешесіндей болу деген ол кемде кем. Енді бірақ қараңызшы, сіз, мысал үшінге, сіз бұл үйде, мысал үшінге, осындай жағдай болды, е? Сізді, мысал үшінге, балаңыз келе, бала, сіз бар кезде балаңызға тиіспейді, сіз жоқ кезде балаңызға тиіседі. Демек, бұл жерде сіз өзіңіз ашық әңгімені қойып көрдіңіз бе үйде? Мүмкін, мысал үшінге, бала, мысал үшінге, біз баланың сөзіне сенеміз, е, бала өтірік айтпайды. Бірақ неге? Бала, мысал үшінге, өбірі, қалай десем, кейбір кездерде бала, мысал үшінге, сіздің төрт балаңыз бар, е, екінші жаңағы күйеуіңізде. Мысал үшінге, олардың мүмкін махаббатын қызғанатын шығар. Сондықтан бала мүмкін өтірік айтатын шығар. Сондай да мысал үшін кез болады. Бала мысал үшін ол барлығымызда бала болдық, барлығымызда мысал үшін ата-ананың махаббатын, мейлі ол туған әкеміз болсын, атанамыз болсын, барлығымызда өзімізді жақсы көріп тұрса екен, біздің барлығымыз деп тұрамыз. Мүмкін сондай нәрсе шығар Диаста. Мүмкін сіз Диаспен Диасты отырғызып қойып тұрып, жаңағы сіздің екінші жұбайыңызды отырғызып қойып, сіз ашық әңгіме болды ма үйде? Иә, талай сөйлескенмен мойындап отыр дейді ғой. Мойындап отыр да, бірақ енді қараңыз, сіз қараңыз. Енді мысал үшін ке, бұл жерде мен әкесінде айыптай алмаймын, баланында айыптай алмаймын, мүмкін сізде шығар кіні. Менде ешқандай кіні жоқ. Жоқ, мысал үшін ке, адам... Енді ана басқа төрт баласын ойлап отыр ғой. Мен, например, бұның кезінде мен байдан ажырасып кетсем, төрт баламен. Ана төрт баланы ойлап... Мына балаға қатты көңіл бөлінбей қалатқан сияқты меніңше. Сонда сондай ма деп тұрмыз? Жаңағы ашық сөйлестім деп жатыр ғой. Ашық сөйлескенде сіз ол кісімен жеке батырып ешқандай әңгіме айта алмай отырсыз ғой. Гүлмира, сіз екінші мәрте тұрмысқа шыққаныңызда Диас нешеде? Диас бір жасқа толмаған. Кішкентай сәби есін де білмейді. Есін білмейді. Өгей әкесін білмейді да ғой кезде. Ай, соны білдіріп жүр ғой онда өзі де. Бауыр басып кішкене өз баласында қараса да болады екен ғой, кішкентай қылып алған екен. Диас, папаңды жақсы көресің ба? Қазіргі папаңды. Иә. Жақсы көресің ба? Жаным, сол. Көзіне жас алып отыр бала. Анда-санда ұрғанын енді кешірерсің сен, иә? Бірақ алдамайсың ғой анаңды. Ол үшін не істеу керек? Сөйлесіп көрдің ба папаңмен? Папа, мен не үшін ұрасыз? Мен сізді жақсы көрем ғой, әкемдей көрем ғой деген әңгіме айтып көрдің ба жаныңыз? Сөйтіп айтып көрсейші, мүмкін жүрегі елжірейді, жұмсарады. Ішіп алған кезде тиісет, бірақ мен жұмысқа кеткен кезде бір рет ұрыпты. Сабақты былай істемегенсің, екі алып келген соған ұрған. Арамызда заңгер мамандар отыр, сіздерге сұрақ осы балалардың тұрмыста үйде зорлық зомбылық көріп жатқан балаларға заңдық тұрғыдан қандай қорғау бар? Біздің Қазақстан Республикасының неке ерлі-зайыптылық және отбасы кодексі бойынша 79-шы бабында көрсетілген. Егер балаға зұлымдық, қастандық немесе осылай қол көтеру жағдай болса, онда ата-ананың екеуінің біреуі немесе мұғалім көршілерден талап арыз жазуға болады. Талап арыздың ғана негізінде қорғалуы болады, бала қорғауға болады. Бала құқын қорғайтын орган жақтан да талап арыз болған мүмкін. Баланы сондықтан егер бәрі дәлелденсе сотта, онда ата құқығын шектеу болады. Ол тым қатал санкциялар шығар. Мен сұрап тұрғаным осы сотқа апармай, сотқа жеткізбей ақ болса. Мысалы, ұрып жүрген ата-анаға бір ескерту жасап, сондай нәрселер істеуге болады ма? Егер қазіргі уақытта енді бала мектепте оқиды деп. Әрине. Мектепте психологтар бар. Ол бала өз проблемасын психологқа келіп айтатын болса, иә? Егер қазіргі уақытта класс жетекшілері де бар. Олар балаларға түсіндіру керек те. Проблеманы егер жанұяда, отбасында шешілмесе, онда мектепте психологтар бар. Психологтың міндеті баланы тыңдап алу, сосын оның проблемасын әке-шешесімен шешу.
біздің мектебіміздің бірінші этажында сенім жәшігі деген жәшік бар. Біз мысалы үшін мен әр сыныпқа мысалы үшін жылдың басында айтамын, жылдың мысалы үшін жылдың басында, сосын жаңа екінші жартыжылдықта, үшінші тоқсанда айтамын. Қай мысалы үшін өздерінің ата-аналарының айта алмай жүрген сынып жетекшіге болмаса, психологқа болмаса, басқа өзінің достарына айта алмай жүрген жаңағы өздеріңе бір қысым көрсетіліп жүрген жағдай болатын болса, сол қатты жазып, сол сенім жәшіктің ішіне салып, ол жәшікті менімен мектептің директоры ғана ашады. Ол мысалы үшін неге, себебі неліктен балаларға көмек беру үшін деп. Балаларға мен солай ескертіп айтамын. Мысалы үшін сондай жағдайларда көп нәрсе келіп түседі. Қаттар, иә? Өте жақсы. Ол жақты. Содан кейін жаңағы бұл кісінің несі бойынша мысалы үшін балаға жаңағыдай қысым көрсетілді деген, мысалы үшін ұрыда болмаса, ұрыста, ата-анасы болмаса, басқа жағдайда болмаса, сыныптастары дегенде, ол біз әлеуметтік педагогқа алып барамыз. Әлеуметтік педагог болмаса мектептің, әр мектептің өзінің инспекторы болады. Мысалы үшін біз бірінші бірден жаңағыдай. Сұрап отырмын ғой, егер де осындай нәрсені байқайтын болсаңыздар, ата-анасына хабарласып сұрастырсаңыз, ата-анасы мойындамайды. Мойындайды. Балам ұрам демейді ғой әрине. Иә, ұрам демейді. Соның өзінде де баланың қысым көріп жүргенін сіз байқасаңыздар, сіздер әлеуметтік педагогтар немесе инспекторлар осы орынға барып шағым түсіре алады ма деген. Шағым түсіре алады. Иә, бірінші біз мысалы үшін дабыл қағып, иә, біз жаңағыдай инспекторға айтамыз, инспектор ары қарай өзінің ата-анасымен жұмыс жасайды, үйіне барады. Мысалы үшін әлеуметтік педагог барады, сынып жетекші мысалы үшін уақыт толтырады үйіне барып, баланың жағдайы қандай, бала сол үйде тұра ала ма, тұра алмай ма. Ол бірден барып мысалы үшін ата-ана қолынан ажыратып тастау емес қой. Оған дейінгі проблема неден шықты, неден туындады? Иә, оның бәрін шешу керек қой. Бірден барып оны істей берсе, онда енді мысалы үшін қазір ол бір үйде емес, барлық енді көп үйде мысалы үшін сондай жағдай бар, иә, ол сәл ұрысты деп, ұрды деп ата-ананы қолынан ажырата бермейді ғой мысалы үшін. Сондықтан да проблеманы мысалы үшін көбінесе біз мектептің ішінде шешуге тырысамыз. Ауыр ханым, рахмет. Диасқа тағы сұрақ. Жаным, Диас, сенің достарың бар ғой? Бар. Достарымен сырласып осы жағдайыңды айтып тұрасың ба сен? Жоқ. Ұяласың ба? Педагог маманда отыр біздің арамызда, сарапшылар арасында. Қалай анықтайсыздар қысым көріп жүрген оқушылар мен бірден бір рет шапалақ көрмеген оқушылардың бір айырмашылығы бар ма? Әрине бар. Себебі оқушылардың өздерінен жаңағы достарына, сыныптас балалар бірге бір-бірімен қосылып жүре алмайды, ара қатынастары алшақтау болып келеді. Ондай балаларды анықтауға болады. Енді бұл жерде қандай белгілері болады ондай балалардың? Сәл ұялады көбінесе, ынжықтау болып келеді, қорқақтау болып келеді. Болады әрине анықтауға. Сосын кейбір көп жағдайларда мысалы үшін мұғалім үйінен мысалы үшін қысым көрген балалар мысалы үшін мұғаліммен неге барады? Конфликті дейміз ғой. Мысалы үшін қалай десем, ол үйінде ала алмай келген ақысын мұғалімнен алғысы келіп тұрады. Сондай жағдайларда болады. Агрессия, агрессия, аха. Мысалы үшін сондай жағдайларда болады. Сондай жағдайларда мысалы үшін сынып жетекші анықтайды. Диас, осындай әкең саған қолын көтерген кезде сен қандай сезімде боласың? Не істегің келіп кетеді? Жылағың келеді, қашып кеткің келеді? Әлде өшпенділік сезім пайда болады ма сенде? Әжең бар, атаң бар ма жаным? Әжем бар. Бар әжем. Еркелете ма әжең? Иә. Жиі көресің ба әжеңді? Жоқ, күніге көріп тұрамын. Күніге көресің ба? Күніге қасында жүремін ба әжең? Жоқ, үйіне барып тұрамын. Үйіне барып тұрасың ба жаным? Неге жылап тұрсың қазір? Неге жылап отырсың? Әңгіме ауыр тиіп жатыр ма саған? Неге жылап отырсың? Қорқып отырсың ба? Інілеріңді, қарындастарыңды жақсы көресің ба? Иә. Ойнатасың ба оларды? Мамаңа көмектесесің, қарайласасың, иә? Өскенде кім боласың? Полицейский. Ау? Полицейский. Неге? Осындай балаларды неге полицейский болғысы келіп тұрады? Сіздер де біліп тұрған шығарсыздар. Ертең осындай қысым көрген балалар, әбден қорлық көрген балалар көбінесе өскеннен кейін басқаларға да бір нәрсе жақпай қалса, көңілдеріне таяқ алып артынан жүгіргісі келеді, агрессия пайда болады. Осыны осы кезден тыю керек, осы кезден қайтару керек. Полицейский болма деген әңгіме емес, Гүлмира. Баланың жүрегін жұмсарту керек, әбден қорқып шошып, осындай дұрыс екен, осы өмір дұрыс өмір екен деп қалады. Түсініп тұрсыз ба менің әңгімемді? Рахмет. Келесі отбасыға көшейік. Келесі бөлмемізде Жандос,
Саламатсыз ба? Тағы да. Қош келдіңіз студиямызға. Мені естіп отырсыз Гүлмираның жағдайын. Балаға ауыр тиет. Анасына да әрине ауыр тиет. Қимайды. Ана төрт баласында қимайды. Отбасының шырқын бозғысы келмейді әрине. Мына баласында қимайды. Не істерін білмеймін. Отыр. Көзге көрінетін кәдімгідей стресс Гүлмирада. Не дейсіз? Бала Нұрған дұрыс па? Бұл жерде әрине жаңағы біздің мына кішкентай диасымызды түкін қарасаң бұлай енді дұрыс емес. Енді бізде жаңа мысалға жаңа айтып отырмыз ғой, бала күнімізде әйтеуір әкемізден қорқып өстік. Енді өз әкеңіз ғой, өгей әкесі. Иә, өгей емес. Ол енді ол кісілердің ұрғанының өз бір мейіріммен ұрған сияқты қазір ойлап отырсақ біз. Жаңағы енді бұл жерде диастікі басқа. Сондықтан да жаңа анасы жақынырақ, қаттырақ сөйлесу керек сияқты ол кісімен. Жаңа мына жерде біздің психолог мамандарымыз басқалар да айтып отыр ғой, біз жаңағы жәшікке саламыз, жәшіктен қараймыз деп. Енді ол жерге мысалға бұл кісілерге де мен енді ар жағын дұрыс түсінбедім. Жаңағы бала кеп өзінің несін айтса, зорлық-зомбылық көргенін тағы басқасын айтып жатқан жағдайда бұл кісілер сол үйге барады ма өздері? Енді әке соған бармайды ғой, мен сендермен шақырыпсыңдар, неғып шақырдыңдар деп. Ол бірден бармайды, бұндай ұрық болсын, ол түсінікті әркімге. Бұл кісілер қалай сонда бұяға барып, бұл кісілердің қалдарын білемін ма? Егіз айтатын балалар да болады. Іштей бәрін жиып отыратын жаңағы тұйық балалар да болады. Оларды өздеріңіз анықтағаннан кейін қандай әрекет жасайсыздар деп отыр. Қандай әрекет жасайсыздар? Сіздер барасыздар ма, болмаса оларды шақырасыздар ма? Енді мен бірақ менің практикамда ондай жағдай кездескен жоқ. Бізде қалай десем, көбінесе сынып жетекшілері мен соцпедагогтар барады үйге. Үйге барады? Иә, сосын біздер инспектор, мысалы үшін, біз ата-анаға, мысалы үшін, сынып жетекші арқылы хат жібереміз. Ата-ана осындай психологқа келіп кетіңіз деп. Болмаса, мысалы үшін, сынып, әр 90-ның аяғында сынып жиналысы болады. Сол кезде, мысалы үшін, ата-анамен сөйлесуге мүмкіндік туады. Болмаса, болмаған жағдайда, мысалы үшін, біз ата-анадан хат жібереміз, оқушыдан жібермейміз енді біз. Себебі ол кей уақытта көп жағдайда оқушылар болады. Менің папам мен мамам айтпай ақ қойыңызшы бұл жағдайды. Сондай кезде біз көбінесе сынып жетекші арқылы сынып жетекшімен тығыз байланыста болу керек. Содан кейін соцпедагог. Болмаса біз инспектор жібереміз үйге. Қиын дүние мысалға жаңағы әкесімен сөйлескеннен кейін әкесінің өшпенділігі одан ары артатын сияқты маған. Жоқ, неге мысалы үшін қараңызшы, сіз мысалы үшін байыппен түсіндірсеңіз иә, барлығы мысалы үшін өмірден келтіре отырып, мысалы мен түсіндірген кезде мысалы үшін мен ойлаймын, ол өгей әке болсын, өгей шеше болсын, ол түсінеді. Мүмкін мен бұл жаңағы Гүлмираның күйеуіне айтқым келіп отырған, мүмкін ол кісінің өзіне психолог маман керек шығар. Мүмкін ол кісі өзі жаңағы отбасылық дәрігер дейміз ғой иә, отбасылық мысалы үшін психолог керек шығар ол кісіге. Жоқ, ол мүмкін ол кісі елей болмаса өзі бала кезінде, елей болмаса өзінің ата-анасында иә, мысалы үшін отбасында өзі бір сондай тәрбиеде өсіп ма? Мүмкін сол жағдайда болады иә, мысалы үшін айтады ғой жаңағы, или өзінің бір отбасында толыққанды отбасы болмады ма, ол отбасыда отбасы толыққанды отбасы болса да мүмкін ата анасы дұрыс тәрбие бере алмады ма, мысалы үшін таңертеңнен кешке дейін жұмыста болып, или болмаса ол бала ерке болды ма, ол бала мүмкін өзінің ата әжесінде өсті ма, ол бала мысалы үшін көп жағдайлар, бұндай жағдайлардың барлығы балалар мысалы үшін мынау кішкентай кезінде мысалы үшін хронический болезнь дейміз иә, мысалы үшін сондай аурулармен ауырған кезде көбінесе балаларда мысалы үшін мынау үлкен адамдардың өзінде агрессияның өзі сондан болады. Мысалы үшін ол бәрібір болса да ми иә, біздің мысалы үшін барлық ақыл қызметіміздің барлығын, ой неміздің бәрін есеп тұрады, мида бір өзінде бір кішкентай да болсын ауытқушылық болады. Сондай кезде ол адам мысалы үшін не істейді, өзінің жаңағы эмоциясын, өзінің несін, ашу ызасын тоқтата алмай қалады, сондықтан ол қол жұмсай қалады. Не істейді? Сабақта қалай оқиды екен? Сабағы жақсы. Жақсы. Ата ана жиналысына кім барады? Мен барам. Сіз барасыз? Міне бір күні мұғалім жетекші анау күнтізбесіне жазса, әкесі келсе десе бара ма ол? Жоқ, мен шешесі келсін деп жазып береді, мен барам, өзім барды. Әкесі келсін деп шақырсың ба онда? Әйелдің қулығы бар ғой, мысалы үшін сіз қулыққа салмайсыз ба? Сіз сен баршы мүмкін әкесі? Уақытым жоқ деп. Сондай деген бір қулыққа. Сол уақытта әкесі мектепке келгенде, міне балаңыз кішкене сабақтан осылай осылай, сіз енді үлгісіз ғой деп. Өйткені ол әкесіне қарап өседі, қыз шешесіне қарап өседі. Сосын баласында да қызғаныш сезімі болуы мүмкін. Екінші жағын да қарастырайық, ойластырайық. Бала жағынан да қызғаныш сезімі болуы мүмкін. Келесі өзінен кейінгі інілеріне, қарындастарына ол да қосып айтуы мүмкін. Қараңыздаршы, диасқа бұл нәрсенің негізі өгей әкесі екенінші енді білмеймін, Гүлмираның қателігі ма, болмаса әкесінің қателігі ма, 18 жасқа дейін өгей екенін білдіртпеу керек. Мысалға менің ойымша
Гүлмира, сіздің кішкене қателігіңіз болған басында, сіз қазірдің өзінде келіп айтып тұрсыз, менің өгей әкесі, өгей баласы деп. Ол соның өз өлгімі. Ол кісілердің арасында махаббат, сіз отбасында, сол отбасын, отын жағы отырған сізден басталады негіз. Білдіртпеу керек еттеңіз. Үгіттемеу керек олар. Еркектер, біздің жұмысымыз, біз еркекпіз ғой. Біздің жұмысымыз баяғы, баяғы замандағы аңшылар сияқты. Біз жұмыстар кетемізді, барып тапқанымызды алып, отбасымызды алып келеміз. Сол отбасындағы алып келген нәрсені жақсы бөліп-бөліп, мынанша күнге жету керек деп. Бәрін бөліп-бөліп, тамақты пісіріп, осы отбасылық жылылықты беріп отыратын сіздер, аналарсыздар. Түсінесіз бе? Рахмет сізге. Жан досқа сұрақ. Сізге қол жұмсалды ма? Қалай өстіңіз? Жоқ, біз мысалға мен өзім кішкентай кезімізде жаңа әкеміз андосында тыңдамай қалсақ, жаңағыдай жан басымызда салып қалып жүретін ол есімізде бар. Бұрышқа тұрғызатын бе? Жоқ, бұрышқа тұрмайтынбыз енді. Бірақ енді одан жамандық болып жамандық көрген жоқпыз енді. Жаңағыдай бас салып қалай болса тоқпа ұстап ұрмайды ғой енді. Қолмен ұратын бетісті. Қолмен ұратын, қолмен айтып салып қалатын. Сосын кейін жаңа анамыз бірдемеге дұрыс істемей қалса, анамыз әкең айтамын деп қорқытатын. Әкең келе тұр деп қазірдің өзінде, ойбай әкең ренжіп жатыр десе, қазірдің өзінде қорқамыз. Не үшін қорқатынымызды білмейміз мысалға. Әкең беделі сол десеңіз. Сол әкеміздің беделі. Сонда таяқ жемейді. Әке деген қазірдің өзінде сол асқақтау мақал бар ғой. Әкенің кіріп шыққанының өзі тәрбие деп. Мысалға да. Әр қадамы, әр дұрысы. Сонда таяқ жемейтін бала жоқ дейсіз ғой. Таяқ жемейтін енді қазіргі заманда мысалға жаңа мектепте мұғалім тұртықпаса, мұғалім айғайлақпаса да бала жылап қашады, үйіне әкесін айтып барады. Қазір заманда енді білмеймін балалардың бәрі ішкім соғып жатқанын көрмейсіңіз ғой әйтеуір. Мысалға үш нені қойып қойыпсыздар ғой, қамшы шыбықтың өзі мысалға баяғыда ана ауылдың молдалары баяғы заманда ауылдың молдалары дұрыс оқымаса ана бала әріп дұрыстарымыз шыбықпен түртіп отыратын жаңағыдай жан басынан ақырын соғып отыратын. Енді ол бұл жерде менің жаңа айтайын деп отырмын, ойбай бас салып соғу керек, ұру керек деген әңгіме емес. Педагогтан сұрайық онда осы тұста. Мектепте жағдай қалай? Сәл дауыс көтерілсе, қазіргі балалар енді сөз қайтара бастайды, салғыласады. Әлде олай емес? Әрине, ондай балалар да бар. Негізі біз, мен өзім сынып жетекшімін, 9 сыныпқа. Мен өзім балаларымды, ата-аналарыммен қарым-қатынасы жақсы болам. Әрине, балаларды қазіргі кезде біз ұрмаймыз, біз оны бұрын өзіміз мектепте кезде ұрып тәрбиелегенбіз, мұғалімдер ол кезде біз ұрысып, қазір біз балаларға тек ақылмен, жаймен, үйдегі ата-ананың жаңағы балаларға деген қарым қатынасын, сондай оймен біз баланың психологиясын біліп, балалармен сөйлесеміз. Баланы дұрыстап тәрбиелеу үшін бүкіл бос уақытты балаға жіберу керек, меніңше. Жұмыстан келіп бір сағат уақыт болса баламен ойнау керек, спортпен айналысу керек, бала қандай спортқа жақын екен, соның бәрін білу керек. Бала әкемен, анамен дос болу керек деп ойлаймын да, сондықтан сол сенім болады да әкесіне, анасына сенім болады, бүкіл сырын айтады. Сонда мен ойлаймын да, егер проблема мектепте болса, бала ұялмай, қорықпай әкешесіне сырын айтады. Бірақ ол уақыт, міне, 5-ке дейін баланы меніңше тәрбиелеу керек. Тәрбиелегенде сүйіп, иіскеп, еркелету керек. 5-тен 12, 13-ке дейін баламен тең болу керек та, ойнап, секіріп деген сияқты. Бірақ түсіндіру керек балаға, оның құқығы, міндеті бар екен. Құқық пен міндетті орнын ауыстыруға болмайды. Өйткені, біз үлкен отбасыда өскенбіз. Ата-ана үйде болмаса, біз ағаларымен, апаларымыздың сөзін тыңдайтынбыз. Қазір уақытта енді міне, да, диаспора міне проблемасы. Ол енді үлкен ғой. Оның міндеті көп болып тұр, да? Үлкен ретінде. 10 жасар бала енді. Жоқ, 10 жасында болса да, 5 жастан асып кетті. 5 жастан асып кетті, міндет бар. Вот, ол міндетін бала түсіну керек, ол менің міндетім деп, ол менің құқығым деп. Міндетім деп түсіну керек те, сол міндетті жасау керек. Әрине, отбасы мүшелерінде әрқайсысында өзінің міндеті болады, атқарылуы тиіс. Бір кісіні білем, өзімен жасты жігіт мысалға, соның әкесі көп ұрады мысалға, жас кезімізде. Ол даже көшеге шығып қорқады әкесінен. Әкесінің анжақта машинасының дауысы шыққанда, ол көшеде ойнап жүрген үйіне қашатын, үйіне тығылып отыратын. Не себептен? Өйткені әкесі әбден қорқытып қойған баланы. Ол бала өсті, бала өсті. Мектеп бітіргеннен кейін
оны колледжге түсірді. Колледжге түсіргенде бала уже кішкене өскеннен кейін өзін бостандық сезініп, ол бала темекі шеге бастады, арақ іше бастады. Қазір мысалға ол үйіне бармайды. Мысалға басқа қалаға кетіп алған, үйіне хабарласпайды да, ол мысалы ол жігіт әлі үйленбеген, ештеңесімен не жұмысы жоқ. Қалай істеп жүрген? Сен көңіл қалған десең, сіздерге көшейінші мен. Бағаналы бер. Гүлмираның жанұясына келетін болсақ, сіздер мысалға семьяда бір біріңізге жақсы көремін деген сөз айтыла ма? Айтылады. Балалардың көзінше мысалы бір біріңізге жақсы көремін деп жұбайыңыз екеуіңіз айтасыздар ма бір біріңізге? Айтамыз. Сол сөздер мысалы мен үшін ойлаймын, адам күніне мысалы біздің жанұяда ол сөз күніне бір 15-20 рет шығатын шығар. Мен айтамын, мен жұбайым маған айтады, немесе балдар мен оларға айтамын, олар маған ответін айтады. Ол сөз біршісін бір, қалай айтсам болады, бір свободно айтылатын сөздер да. Біз бір қысылмаймыз, ынжықтанбаймыз бір-бірімізден. А бір жанұяларды көрдім, оларға бір сені жақсы көремін деп айтудың өзі ол өте бір қиын сияқты. Ұялама бір. Бала ұялама. Әкесі де, шешесі де ұялады. Жақсы көреді шығар, бірақ оны айта алмайды. Өмір бақиды айтпай кететін адамдар болады шығар деп ойлаймын сол себептен. Сіздердің отбасыларыңыз бен Гүлмираның отбасын мысалы салыстыра алмаймыз ғой, екеуі бөлек. Бұл жерде әр отбасының жылулығы, махаббаты анадан басталады. Да, мысалы былай қарасаңыз, еркекке не керек? Үйтіпсі ана деңізге, әр отбасын үйтіпсі ана, иә. Тамағын істеп қойдыңыз ба, кірін үтіктеп жуып қойдыңыз ба, болды. Басында ештеңе жұмыста бар керек отырады. Еркекке де махаббат керек. Махаббат ол. Сіз тек қана табысты тауып, тамақтыңыз үйге келдіңіз, онымен шектелмейді. Мысалға сіздің десетін отбасыңызбен, аға сіңілімнің отбасын салыстыруға келмейді. Біз енді ол кісінің қазіргі жүзін көріп отырсақ, сол маскының түрінен ақ ол кісілердің жағдайын өте төмен жағдайда екенін көріп тұрмыз, дейміз, салыстыруға келмейді. Жақайтылым ғой. Ішінде үйінде отбасында не болып жатқанын білмейміз. Бірақ бұл кісінің осы жерге келіп ышқынып тұрғанына қарағанда күйзелісте екенін көріп ақ тұр түрінен. Бұл отбасыға бір сондай жылулық жетіспейді. Иә. Сосын кейін енді менің бір түсінбейтінім, төрт баланы таба тұра сол күйеуіне, бір балаға бір жылулық орын табылмағанына мен таңғаламын. Вот сіңілім оған бірден жаңа мына жақта ініміз айтып отыр ғой, сіздің кінәңіз бар. Сіз соны қалай баламен ана әкесінің екеуінің арасына жалғанбай отырсыз, соған жылулықты бере алмай отырсыз, түсіндіре алмай отырсыз. Сіздің махаббатыңыз күйеуіңізге де жетпейді, ана балаға да жетпей отыр. Сол сіз жалғастыра алмайсыз. Айыптау оңай. Гүлмираның бәрін отырып алып айыптамайықшы. Қайта шешу жолдарын кеңесетіңіз, қайта не істеу керек? Сондықтан енді бұл кісі енді тұйыққа тіреліп барып осы студияға келіп отыр ғой. Сондықтан енді айтқанын айтуға оңай. Бірақ дегенмен де әрі қарай шешімін табу керек. Баланы бейтараптыққа салмау керек. Бала анау әкесіне деген махаббатын жоғалтып алмасын. Әкесін жақсы көрем деп отыр ғой бұл. Ұрғанына қарамастан өгей әкесін жақсы көрем деп көзіне жас алып айтып отырсын кішкентай бала. Соны жоғалтып алмасын. Алпамыз папаң ұра ма? Ұрмай ма? Ой, жан басына салып қалмай ма? Алпамыз? Папамыздың қабағымыздан айтып отыр ғой ма қыз кісінің папасын тек кіріп шыққан өз тәрбие деп. Алпамыз батырсың ба сен? Батыр екен ғой, батырға кім қол жұмсайды, иә? Ешкім қол жұмсамайды. Сіздер енді қол көтеруді құптамайсыздар, иә? Қандай тәрбиелеудің қандай тағы тәсілдерін білесіздер? Мүмкін жазалау арқылы, енді кішігірім жазалау деген негізінде бұрышқа тұрғызып қою, телевизорды өшіріп қою дегендей қылып. Әрдайым әр балаға біз жаңа қалай айтсақ болады, өзіндік жолын табуға әрекет қыламыз. Әрине ол бала болғаннан кейін, бала болғаннан кейін оның бәрі бірдей, мен балам алтын, мен балам сондай, біздің үйде мүлдем ондай жоқ деп айтуға болмайды. Бізде де болады, әртүрлі қиын сұрақтар болады, бізде де туындайды, әр жан үйде де ондай туындайды. Бірақ көбіне мысалы кейде жүгіріп келіп әсетте маған сұрақ қояды мысалға, мынандай қалай болады деп. Соны өзім білмесем жауабым, немесе айта алмасам, немесе өзім әлі білмей тұрсам оған жауапты. Мен қазір тоқтай тұр, оған кейінірек сөйлесеміз деймін да, үлкен апаларым болса, жаңа әпкелерім болса, солармен ақылдасып бір шешімге келіп, содан кейін өзім дайын болғанда сосын сөйлесемін.
Ал бастық білмеймін жауабын деп жауап қайтармайсыз. Айтуға қалай айтасыз? Өзім де білмеймін десеңіз. Бізге қарап өседі ғой олар. Олар бізге қарап өседі ғой. Білмеймін деп отырсақ, оларды ертең мысалға ана оқып ал десең, оқып біліп ал десе, мысалға оқымай қоясың мысалы. Сосын сұрап қалсаң, білмеймін дейсің. Өйткені ол мысалға баланы тәрбиелеу үшін білмеймін деп жауап қатуға болмайды. Болмайды деп сіздің ойыңызша солай ойлаймыз. Қай бала болмасын, оған әкесінен батыр адам болмайды да негізінде. Иә. Батыр да басқа да бәрі сол әкесінің бойынан көреді. Ол өзі ержетіп ес білгенше әкемізден мықты ешкім жоқ сияқты болып көрінеді да. Тек қана бұл жерде жаңағы біздің Гүлмираға өзінің жаңағы күйеуі екеуінің арасындағы қарым-қатынасы жақсы екенін, екеуінің бір-біріне сезімінің мықты екенін бала сезіну керек та. Әкесі мен шешесі бір-бірін жақсы көретін. Соны жаңағы Гүлмира анықтап көрсете алса, сосын кейін ана мына отырған баласы Диас ертең ана әкесіне ұқсағысы келеді. Жалпы Гүлмира тағдырлас әйелдерге айтарымыз осы ғой, егер бала есін білмей жатса, оған айтудың қажеті жоқ өгей әкесі екенін, мына іні қарындастары туған бауыр емес екенін айтудың қажеті жоқ негізі. Махаббатта өскен бала мейірімді болады шығар. Оған қандай тәрбие болса да, бала махаббатқа бөленіп өссе ол мейірімді болады. Күйеуіңізді қаншалықты құрметтесеңіз соншалықты балаңыз да сол жолдасыңызды құрметтейді ау деп ойлаймын. Егер балаңыз оны құрметтеп жаңағы әкесінің айтқанын істеп сол кісіге ұқсағысы келіп тұрса, енді оған енді қол көтерсе, онда ол бізді енді білмеймін. Әкесімен сөйлесу керек, ашық әңгіме болу керек. Ертеңгі күні бұл балалар өседі, Диас өседі, сол Құдай сақтасын, енді сондай болуы да мүмкін. Диастың аузына қарап отыратын жағдай да болуы мүмкін әбден. Соның әкесі қаперінде ұстау керек, білу керек соны. Дүние алма кезек, қазірден бастап осы балаға жақынырақ болып, бауыр тартып дегендей қылып. Сол Гүлмираның жолдасы мен Гүлмира екеуінің арасындағы қарым қатынасты білмей отырмыз ғой. Егер екеуі жақсы болса, Ерілбайлы екеуі, онда ана бала өгей демес, қағай демес болады. Баяғыда қазақтың өзі қанына сіңген ғой, әге жесірін жылатпаған, жетімін ешқайда жібермеген. Сондықтан екеуінің арасындағы махаббаты дұрыс болу керек. Сонда қай бала болсын, қайдан алса дағы, тіптіден анау қаны бөлік неден балалар үйінен, сәбилер үйінен асырап алып отыр ғой қазақтар да, орыстар да. Сондықтан екі әйел мен еркектің арасындағы махаббаты дұрыс болса, соған бүкіліне махаббаты жетеді. Неге біз Гүлмираға жабыса береміз? Жұмыс істейді ма күйеуі Гүлмира? Кейде істейді, кейде істемейді, үйде отыр. Әне көрдіңіз бе, әңгіменің бәрі қайда жатыр? Неге сіздер келіп Гүлмираға жабыса бересіздер, махаббат дейсіздер? Ол жұмыс істемесе, ол балаға жеткілікті киім, тамақ алып келмесе, Гүлмирада қандай махаббат болады? Қана ойлаңызшы сіз. Бес баланы қалай асырайсыз? Сіз қараңыз аза, баланың шалбарының ішінде хотя бы бір колготки бар ма? Әне, әкесі жұмыс істейді ма? Қалай күн көріп, сіз қайда істейсіз өзі? Мына жердегі айтып отырғандар материалдық жағдаймен отбасындағы моральдық қатынастарды шатастырмау керек. Негізі сезім болатын болса, осындай жағдайда да сезім болуы керек. Төрт баланы тауып отыр ғой, бекерден бекер емес шығар. Бір-бірін сүйіп қосылды. Қараңыз енді, ол ішеді. Қандай махаббат болады? Лаура ханым, сізге бір өтініш, осы бағдарламадан кейін Диаспен сөйлесіп көріңізші, ішін кішкене болса да ашып ақтарып. Сіздің өзіңіздің әкеңіз тірі ме? Әкем жоқ. Әкеңіз жоқ па? Өзінің әкесі ше, күйеуіңіздің? Жоқ. Қайнатаңыз бар ма? Бар, қайната. Сол әкесі ғой енді? Жоқ. Сөйлесіп көрсеңізші атасымен? Ол ауылда. Ауылда жиі көріп тұрасыздар ма, жиі барып тұрасыздар ма? Екі жыл болды, бармаймыз. Неге бармайсыздар? Осы үлкен баламды деп бармаймын, мен олармен ұрысып кетіп қалған. Олар сізді жақтырмай қойды ма, баласы бар деп? Баласы бар. Баласы бар әйелді алдың деп олар баласына да өкпелеп жүр ме екен? Сол жағдайда сол да мүмкін әсер ететін шығар. Бағандан бері мен айтпай отырамын, енді құрсын бұлар өздері жеке тұрады, ата анасын араластырмай қойды. Мүмкін оның туысқандар жағынан жаңағыдай үгіттеушілік болатын шығар. Ондай жағдайды естіп, ондай жағдайды естіп. Айтып отыр ғой. Әке шешесі қарсы болған. Әке шешесі басында қарсы болған бізге. Қазіргі уақытта. Араласпаймыз. Мына Диасқа болады, дейді, соларға бармаймыз, араласпаймыз дейді. Сонда төрт бала ата әжесін көрмей ма? Ата апасын? Бармаймыз. Вот соның өзі де мысалы үшін не істейді, қалай десем, бұл жаңағы кісінің өзін тығырыққа тірейді мысалы үшін. Бір жағында әке шешесі, жолдасыңыздың бір жағында жаңағы бала шағасы, ағаларының өзін, солардың қателігі болып тұр бұл жерде. Қалай көмектесеміз Гүлмираға? Гүлмираға бұл не қылу керек? Тек қана
қалайды жаңа күйеуімен жақсылап сөйлесіп, жолдасымен ара қатынасын түзеу керек. Соның қайғына баласына бөліп, жаңа ғана күйеу балам жоғары шықсын десең, күйеуіңді қанша сыйлайды дейді ғой. Психолог сен өзің болуың керек. Күйеуіңді, балаңды 4-5-еуін жинап алып, өзің әңгіме дүкен құрып, сол жерде өзің сабырлық сақтау керек. Бірінші имандылық жүрекке, баланың жүрегіне имандылықты бірінші сен құюың керек. 4 баланы бірдей тауып берген күйеуің неужели сен тілін таба алмайсың деп ойлаймын мен. Сондықтан да бәрі өзіңе келіп тіреледі. Жаным, ешқандай ешқайда шаппауың керек сенің. Рахмет. Қолың алуың керек бұл. Рахмет. Біздің менталитетіміз осы. Бетперде киіп шығатын себебіміз ұяламыз, жұрттан ұят болады деп. Сол себептен осындай жағдайлар көбінесе солардың басы ашылмай жатады. Гүлмира жағдайында мүмкін ата-енесіне жақындау болу керек шығар. Барып кешірім сұрап, алдынан иіліп, құрттай жорғалап жүру керек шығар. Солардың әйтеуір көңілін тауып, беті бер қарайын деген кезде мүмкін күйеуіңіз де жұмсарар. Мен бір рет емес, екі рет бардым. Екі рет бардым. Екеуінде де айтатын сөзін айтты балам. Не деп айтты балаңызға? Диасқа айтамысың? Диасқа сөйлейміз? Диасқа сөйлейді. Кішкентай балаға сөйлейме? Не деп сөйлейді сонда? Мен бір күні сұртқа қарай шығып баратсам, берге бердік. Көрген жоқ мен. Дуалдың ар жағында тұрған, мен бер жағында тұрған. Берге бер атаңа ленет дейді. Әрмен қарай не дейді? Атаңа ленетті бергел бердіп не қыл. Кемен бітіп қарамда, апа не деватсыз дедім. Сеткенен, жа іштен кедетті, сен қайтып кіріп кеттім. Қайтып кіріп кеттім даған сыпыр шығып. Енді ол сөзде не сыпыр? Өзіміздің баламызға да сөйтіп айтуға болады мысалы. Кейбір кезде, ашуланған кезде. Қайтып шықтым, қайтып шыққан енді маған айтады, бұған айтты. Неге сен дейді, тамақты көп жейсің де туалетке жүгіресің дейді. Сол сөз маған қатты тиеді. Сіздің өзіңізде бар ау, Гүлмира, сіздің өзіңізде бір комплекс бар сияқты. Жаңағы мынау менің мына күйеуімнен емес, бұл басқа күйеуден. Значит, жаңағы бұның бәріне мына өзінің жаңағы өзінің туған апасы мен атасы емес, бұлар басқа көзқараста қарайды. Қарап отырсам сондай ғой, мысалы үшін неге ол өзіміздің бала, өзіңіздің балаңызға да айтасыз ғой, өзіңіздің де баласына да бар ғой енді. Жоқ, сараңдығы бар, жарайды. Мысалы үшін сіз оны бір басқа бір көзқараста қабылдасаңыз, мүмкін оның бәрі мұздың бәрі мысалы үшін ериді ғой. Күліп құтылу керек еді. Кеше бір тақырып бар еді бізде күшті. Енесі мен келін арасында қарым-қатынас. Күліп құтылу керек. Тамақ бермейді екен. Жемейсің тамақ деп алып қояды екен. Жоқ, қараңызшы, мысалы үшін сіз оның туған баласын. Міне, осы жерде өгейшілік жатыр. Тамақты алып қояды. Мама неге өйтеді деп жылайды маған. Лаура ханым, сізден бір өтініш тағы да. Сіз көмектесетін шығарсыз деген үміттемін. Өйткені міне Диас жылап отыр, шешесі қиналып отыр. Ертең ана әкесі көріп ашуланып отырады. Бұл мәселені қайткенде де шешу керек. Мына баланың тағдыры, болашағы. Жоқ, қараңызшы, Гүлмира. Гүлмираның өзінің әке туыстары жоқ па екен? Мен шешем бар. Гүлмираның туыстары болып, сол анау жаңадан болған екінші күйеуінің туыстарымен табысып, солармен тіл табысып, сіздердің араларыңызды неге жақындастырмайды? Ол күйеуіңіз, күйеуіңізге көп сауап, мына баланы маңдайынан сипап, өсіріп ертең азамат қып шығарса, ол Алланың алдында көп сауапқа ие болады. Ол бөтен емес, ол да өзінің сүйген жарының баласы. Енді ол сүйген жарысы ол баласынан айырылмай отыр ғой. Енді оны бауырына басқанға оған Алладан көп сауап болады. Материалдық тоже керек, тамақ керек, киім керек. Тамақсыз, киімсіз қандай махаббат ол? Оны табу керек, қай уақытта болса да оған жұмыс істеу керек. Қазіргі уақытта оған мындай андай мындай деп айтуға болмайды, жұмыс деген жоқ. Сонда да жұмыс істеу керек, есепті тазалап ақша тап деген. Жұмыс істеу керек, жұмыс істеп, меніңше жұмыста істейтін жігіт секілді, тек қана осы араларыңызда бір келіспеушілік. Ата аналарыңыз, өзіңіз, туыстандарыңыз, туғандарыңыз, сөз өтетін адамдар, солармен ана туыстарымен қатына жақындасыңыздар. Сонда күйеуіңіздің де сізге деген, балаға деген мейірімі өзгеше болады. Мира, қалайда да даналыққа салып, ойланып, әрине Диасты ойлау керек, ана 4 баланы да ойлау керек, отбасын сақтап қалу керек, қалайда да жолын табу керек. Сол себептен де келіп отырмын ғой, шерден сіздерден ақыл сұрап. Бәрін түсінеміз, қиналып отырғаныңызды, қысылып отырғаныңызды бәрін білеміз, сеземіз. Көрініп тұрақ сізден, міне, сіздің отырысыңыз мынау. Үлкен күйзелісте отырған адамның бейнесі осындай болады. Бүкірейіп отырады. Жабылып отырады, болды, теңселіп. Екеуіңізде отырсың, міне екеуде де, баласында да, шешесінде де, бәрі көрініп тұр. Енді анау
папасы дик па, әкесі дик па. Сіздің жолдасыңыз осы бағдарламаны көргеннен кейін мүмкін біраз нәрсені түсінер, біраз нәрсені түсінселіктен келіп ойына тоқитын шығар деген үміттеміз. Мейірімді болайық, балаларды ойлайық, ертеңгі ұрпақты, ертең болашағын, тағдырын ойлайық, дияс айналайын. Рахмет саған келгеніңе, жылама. Әкеңе көбірек мен сені жақсы көрем деп айт. Мен саған құсағым келеді, мен сені үлгі тұтамын. Өте жақсы көрем, сағынамын. Әкең үйге келсе, алдынан атып шықты. Папа, мен сізді сағындым, қайда жүрсіз деп құшақтап ал. Ұрып жатса да құшақтап алды. Папа, мен сені жақсы көрем, сондай жақсы көрем. Ұрмашы, жақсы көрем дей бер. Жарай ма? Сонда жүрегі жұмсарар. Меніңше ондай тас жүрегіміз шығар. Сенің анаңды сүйіп алды, баласы болғанды қарамастан, біздің ата жұрт не дейді дегенге қарамастан, әке шешесімен де араласпай жүр қазір. Соған қарағанда мамаң жақсы көреді, сүйеді, сені де сүйеді. Бірақ сен оған қайта-қайта, папа, мен сізді жақсы көремін дей бер, жай ма? Есіңде болсын, жаным сол. Негізі Гүлмира ханымның өзімен де психологтар біраз әңгімелессе дұрыс болар еді негізі. Ол Гүлмира ханымен де баласымен де біраз әңгімелесу керек деп ойлаймын. Ол кісіге қазір айтып-айтып былай істейсіз, ол мысалға білмейтін шығар. Қалай істейтін. Өзімізде кете білмейміз сол жолы. Мия шығып қалды қазір. Бір кісі мынандай деп жатыр. Бірақ бұл жерде ше, Гүлмира, сіз бар ғой, материалдық пен моральдықты шатастырмаңыз. Ол мысалы үшін бұрынғы біздің ата бабаларымыз 10-12 бала туған ғой мысалы үшін. Аяғыңыз бар, қолыңыз бар, денеңіз бүтін, балаңыз дені сау. Әр баланың несібесі бар ғой, одан кейін әр баланың мысалы үшін шүкіршілік жасау керек. Әр бала дүниеге келсе өзінің несібесі бірге еріп келеді дейді, мысалы үшін қазақта да бар бұрыннан. Ол нәрсе әлі де келе жатыр мысалы үшін. Сіз құдайға шүкір 5 бала тәрбиеледіңіз, 5 баланың мысалы үшін дені сау, иә? Бұл жерде енді басқа мәселені айтып кетейін. Мысалы үшін басқа отбасыларда бар, мысалы үшін бір бала, екі бала тәрбиелеп отырған, мысалы үшін жаңағыдай аутизм дейді, болмаса ДЦП, болмаса ЗПР, болмаса ақыл есі кем балаларда бар. Мысалы үшін құдайға шүкір сіздің басыңызға 5 баланың дені сау қылып беріп отыр. Сіздің ең үлкен бақытыңыз осында деп ойлаймын. Ең үлкен байлығыңыз. Ең үлкен бақыт пен ең үлкен байлық. Ең үлкен байлық самый главный ол иә балалардың денсаулығы. Барлықтарыңызға рахмет. Бұл әңгіме өте ауыр, өте қиын тақырып болды. Өткені барлығымыз да балашаға тәрбиелеп отырған ата-аналарымыз, солардың тәрбиесіне үлкен жауапкершілікпен қарайық. Бала тәрбиелеу оңай шаруа емес, әйтсе де сол жолда аянбай күресу ата-ананың басты міндеті. Бала жас шыбықта елгіш келеді, кез келген пішінге салуға болады. Мағжан Жұмабаев бала тәрбиесі үлкен өнер. Өнер болғанда да жеке ғылым иесі болуды тілейтін өнер депті. Балалар алаңсыз өмір сүрсін, шаңырағымыз шайқалмасын. Сіздің шырағыңыз сөйлесін, сабырлы болыңыз. Жолын табуға болады, әрине Лаура көмектесесіз қой, өтініш. Дияспен сөйлесу керек, меніңше бәрін ашып басын. Ол сенің мамаң папаң ғой, мысалы үшін ол сенің қай уақытта болсын, не болсын, не болса да сенің папаң өзің. Ол сен оны жаңағы мамаңның сөзіне болмаса басқа папаңның сөзіне ермей, менің өгей папам емес, менің өзімнің папам деп қабылдау керек. Сен де мысалы үшін толыққанды уже азаматсың. Биыл 4-ші сыныпты қойсаң, келесі жылы 5-ші сыныпқа барасың мысалы үшін. Сен де уже кішкене болса да ақылды да білім жасқа, сен де үлкенсің, мамаңның тірегісің, сондықтан кішкене болса да өзің істеуің керек, мамаңа қамқор болуың керек. Өзіңнен кейінгі інілерің бар ма, или сіңлі қарындасың бар ма? Інім қарындасым бар. Қарындасым бар. Солардың бәріне сен үлгі тұтар не болуың керек? Аға болуың керек, иә? Былайша айтқанда енді мен семьяны өзім асырап отырсам деп айтсам болады. Жұмыссыз отырған еркекті мен түсіне алмаймын. Аянышты жағдай. Салмақтың 70-80% сол ер адам көтеру керек. Жұмыс деген қырғын, таппай еріншек. Қол үшін соқсаңшы сол кісіге. Ол қайда сол ер азаматтар? Бір жігіт бар дейді. Құр жан дейді, бір жігіт бар тірі жан дейді, бір жігіт бар дейді, жігіт жан ірі жан дейді. Сен красавчиксің, әлеуетің өсесің. Жұмыс табылмай жүрген уақыттарыңыз болды ма? Менің бір жыл жұмыс істемегенім менің осы жетістікке жетуіме себепкер болды. Мұндай жатып жерді қалай анықтаймыз?